прана шайын бастайын деп жатырмын. Бұл прана шайы жөтелгенде, грипп болып ауырып бастап жатырғанда осы шайды ішкен жақсы. Міне сыртында қараңыздар, солодковый корень, гвоздика бар. Міне жағында міне жазылып тұр, душистый перец бар, апельсиннің қабығы бар. Осындай прана шайы. Енді мен өзім кішкене грипповать еттім. Осыны бастап қазір ішемін. Міне осындай болады. Шөлдер маршрут болады. Осындай міне қалташаларға салынған. Қазір мен ыссы су құйып 20 минут бұқтырам. Қасына лимон немесе мед қосуға болады. Мен қазір өзім лимон қосам. Гриппке жақсы көмектеседі. Осылай ішсеңіздер, бірден жазыласыздар. Міне ыссы су құям үстіне. Сосын 20 минут бұқтырылып болғаннан кейін ішіп аламын. 20 минуттан кейін бұл суымыз суымайды ондай. Сол 20 минуттан кейін сразу ішіп алу керек. Осылай бұқтырып қоямын.